Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев Қазақстан халқын бүкіл әлем мұсылмандары үшін қасиетті Құрбан айт мерекесімен құттықтады. Құрбан айт ізгілік пен мейірбандықтың, жақсылық пен қайырымдылықтың мейрамы. Елбасы біздің елімізде Құрбан айт әртүрлі этностар мен дін өкілдері арасында өзара сыйластықтың, достық пен бірліктің бірегей дәстүрін сақтауға және оны нығайта түсуге ықпал ететін. Қазақстан халқының ұлттық бірегейлігін, игі құндылықтарын, сан ғасырлық мәдени және тарихи мұраларын сақтап, одан әрі дамыта түсуге септігін тигізетінін жеткізді. Ізгі ниетке толы мейрамның алғашқы күні елімізде демалыс деп жарияланып, адамдардың құрбан шалуына Аллаға жалбырынып, ізгі тілектер тілеуіне барлық жағдай жасалғанын атап өткен елбасы барша халықты қасиетті мейраммен құттықтап, елге есендік, саулық пен құт-береке, бейбіт өмір мен өсіп-өркендеу тілеген.